Бізде қазір күн райын күнделікті бақылап, бұл аяз қашан сынады екен деп тағатсыздана күтіп жүрміз. Бірақ әзірше еліміздің шығысы мен түстігіндегі салқын ауа әлі де сақталады деп хабарлайды Қазгидромет орталығы. Мұндай күн райы Еуропаның шығысынан бізге ауып отыр екен. Ақпанның 4-5 күндері қатты аяз біршама жұмсарғанымен, кей жерлерде қар жауып, тұман түсуі мүмкін. Жел тұрып, боран болады деген болжам да бар. Жалпы сақылдаған саршұнақ аяздың ақпанның ортасына дейін сақталатын түрі бар. 3-4 ақпан күндері өте аязды болады біздің батыс Қазақстан. Батыс Қазақстанға түнгі ауа температурасы 25-30 градус аязға дейін төмендейді.